Сұлай түсті. Қат жақсы. Еші бастай берек, онда. Саламатсыздар ма, менің есім Абдырахман Айнұр. Мен осы Нұрбүлім Академиясының химия пәнінен сабақ беремін. Жалпы біз бүгін сіздермен бірге слип талдау, яғни осы мамыр айындағы ұбт тесттен кездесіп отырған есептерді талдаймыз, тек қана есептерді. Ал кеттік ендеше, бастайық. Бірінші сұрақ. 120 грамм кремнийдің 4 валентті оксидін карбонатпен балқытқанда бөлінген газдың көлемі дейді. Бөлінген газдың көлемі. Бізде кремний... Ау? Қа, күте тұрмыздыр. Бізде кремнийдің эквивалентті оксиді ол силициум О2, я? Где что-то на системе тұр, ренжімеңіздер. Силициум О2. Осының оксидін карбонатпен балқытқанда бөлінген газдың көлемі дейді. Карбонат бізде өздеріңіз білетіндей CO3, е? CO3-пен балқытқанда бізде температура... Так, спорта. Силициум О3. Силициум О3. Және СО2 газы бөлінеді. СО2 газы. Бізде сұраған газдың көлемін сұраған. Газдың көлемі X литр белгісіз. Осын табуымыз керек. Ал жалпы есептің шартында бізде берілген 120... Тақта көріп тұрма сіздерге? Иә. А, все. Иә, көріп тұр. 120 граммға тең. 20 граммға тең. Жалпы біз масса кездескен жағдайда біз обязательно малярлық массасын есептейтін боламыз. Бірінші, кремнийдің 4 валентті оксидінің малярлық массасын есептейтін болсақ, ол бізде М1 тең силициум О2. Білетін шарсы, кремний бізде 28-ге тең атомдық массасы, оған қосамыз оттектің 2 атомдық массасы бізде 30 2-ге тең, сонда бізде вообще 60-ға тең болды, 60 грамм бөлінген мольге. Мында жазып қоямыз 60 грамм бөлінген моль. Енді бізде табу керек CO2 газының көлемін. Мында біз граммның астына малярлық массасын жазып қой. Неге CO2-нің астына малярлық массасын жазып қоймауымыз керек? Сондықтан көлем берілген жағдайда біз қалыпты жағдайдағы көлемді аламыз. Ол бізде 22,4-ге тең. Көпшілігіңіз білетін шығарыңыз, білмесеңіздер жазып ала қойыңыздар. Енді пропорция. Пропорция арқылы шығарамыз. X белгісіз 120 грамм көбейтілген 22,4. 120 грамм көбейтілген 22,4 грамм бөлінген моль. Бөлінеді 60 грамм бөлінген моль.
тең болады бізде 44.8. Мында моль мен моль қысқарып кетеді. Мында литр бар. Грамм мен грамм қысқарып кетеді. Сонда литр қалады екен. 44.8 литр CO2 газы. Жауап бізде 44.8 литр. Түсінікті ғой, иә? Жалпы бұлай есеп формула бойынша, мына бізде 120 грамм берілді ғой. 120 грамм берілді, осыны біз молялық массасына бөліп, оның зат мөлшерін тауып, зат мөлшерін оның жаңағы қалыпты жағдайдағы көлемге көбейтіп, солай заттың көлемін тауып жатпайық, бірден осылай пропорция арқылы шығаруымызға болады екен. Келесі бізде. Келесі есеп. Мынадай теңдеу берілген. Осы теңдеудің 11.2 грамм азот сутекпен әрекеттескенде бөлінетін жылу мөлшерін табуымыз керек. Бөлінетін жылу мөлшерін табуымыз керек. Қай есеп берілген дейсіз бе? Көрінбей тұр ма? Өзінде тұр ғой. Көрінбей тұр ма есеп? Көрініп тұр ғой. Есеп кіріп, шығып қайтадан кірсе. Көрінбей тұр ма сізге? Шығып қайта кіріп көріңіз. Қатып жатқан болу керек. Жақсы, ендеше жалғастырайық. Теңдеуді мына жерге жазып қоя салайық өзімізге ыңғайлы болу үшін. 3H2 тең бізде 2NH3 қосылған 92 килоджоуль екен. 11.2 грамм. Есеп берілген көрсетесіз бе? Жоқ, көрінбей. Көрінбей тұр ма? Онда білмеймін, басқаларына көріп тұр ғой. Сіз қайта кіріп көріңіз, может көрінер. Жалғастыра берейін ба? Апай, эфир сақтала ма? Эфир, білмейміз, егер сіздерде көп қатысып, активно отыратын болсаңыздар, я сақтаймыз. 50-50 ой. Жақсы, ендеше жалғастыра берейін. Келесі, жазып қойдық. Енді бізде 11.2 грамм азот сутекпен әрекеттескенде бөлінетін жылу мөлшері деп тұр. Өздеріңіз қараңыздар. Қап, мен сіздерге көрінбей тұр ма? Айтып түсіндірейінсің. Жалпы, мақұл жарайды. Азот белгілі бір мөлшерде, 11.2 грамм мөлшерінде сутекпен әрекеттеседі, ал ол әрекеттескен кездегі жылу мөлшері бізде белгісіз болып тұр. Яғни 11.2 грамм азот кезіндегі жылу мөлшері бізде белгісіз болып тұр. Мына сөзге қараймыз анықтап. Жақсы ма? Келесі. Енді бізде берілгені 92 килоджоуль екен. Бұл демек, мына 11.2-ге тең болса, біздің азотымыз, оның малярлық массасын тауып алуымыз керек. Сонда біздің малярлық массамыз 92 килоджоульға теңесе деген. Малярлық массасы, атомдық массасы 14 болса, 12 көбейтсек 28-ге тең. Демек, мында 28 жазамыз. X тағы да пропорция арқылы шығарамыз. 11-де 2 көбейтілген 92 бөлінген 28 тең. Есептейміз, сонда бізде шығады, қателеспесем, 36.8 килоджоуль шығу керек. Я, дәл осылай. Жауап 36.8 килоджоуль. Біз анау, мына формула, мына теңдеуді көріп, немесе жылу мөлшері дегенде сұрағанда көріп, қиын көруіңіз мүмкін, бірақ жайлап анықтап қарасаңыздар, бұл өте оңай. Пропорциялық жай ғана шығарыла салады екен. Түсінікті болды ма? Келесі есепке көшейін. Япай. Келесі есеп. Көлемі 112 литр қалыпты жағдайдағы сутек газының молекула санын тап кет. Бізде жалпы молекула санына байланысты формула бар, ә, барлықтарын білетін жарыстыр. Зат мөлшері тең болады бізде N бөлінген NA деген. NA бізде Авогадро саны, е? Ол бізде 6.2 көбейтілген оның 23 дәрежесі мольдің
минус дәрежесіне тең екен. Мен адам. Бар? Дауыстарыңызды өшіріп отырсаңыз дұрыс болар еді. Міне. Бізде негізгі формула осы. Енді біз түрлендіруіміз керек. Бізге себебі молекула санын анықтау керек. Молекула саны деп отырғанымыз N. N тең түрлендіреміз. Зат мөлшері көбейтілген Авогадро саны. Енді біреулеріңіз зат мөлшерін былай кіші N түрінде жазуларыңыз мүмкін. Кімге қалай ыңғайлы солай. Бұл не нәрсе деп түсінбей жүрмеңіздер, егер бұлай жазбайтын болсаңыздар. Міне, формуланы түрлендірдім. Осы формула арқылы біз молекула санын табады екенбіз. Бірақ бізде зат мөлшері жоқ. Зат мөлшерін қалай табамыз? Зат мөлшеріне байланысты тағы да бірнеше формула бар. Біз соның көлемге қатысын аламыз. Себебі бізде көлем берілген есептің шартында. Көлемге қатысты ол бізде көлем бөлінген қапты жағдайдағы көлем. Яғни V бөлінген VM. VM бізде тұрақты. Балықтарыңыз білесіздер оны. VM 22,4 литр бөлінген мольға тең. Зат мөлшері тең. Бізде көлем 112 литр. 112 бөлінген VM 22,4 тең болады 5 моль. 5 мольға тең екен. Енді мына мольды апарып зат мөлшерінің орнына қоямыз. Сонда N тең 5 көбейтілген бізде зат мөлшері Авогадро саны 6,2 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Тең болады бізде сонда 30,1 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Көрдіңіздер ғой? Осылай белгілейміз. Тіпті кейде көп жауаптықта да келу мүмкін бұндай сұрақтар. Сол кезде жауабында 30,1 көбейтілген оның 23 дәрежесі бір нұсқада көрсетілсе, келесі нұсқада 30 көбейтілген, былай деп келу мүмкін, мысалы, 3,1 көбейтілген оның 24 дәрежесі деп келу мүмкін. Жақсы ма? Осыдан шатаспаймыз, өтір жылжып отырады. Келесі есеп. 60% сутектен тұратын 500 тонна кокс газындағы сутектің көлемі дейді. Кокс газын білеміз ба? Кокс деп отырғанымыз жалпы біз кокс десе көміртекті көз алдымызға елестетеміз деп көміртек. Осылай деп жазып қалуымыз мүмкін кейбір жағдайларда, бірақ бұл жерде бізге бұны айтып отырған жоқ. Кокс газының химияда кокс газы деген бар, кокс газының құрамында көптеген элементтер бар. Көптеген қосылыстар бар. Соның ішінде, бірақ енді сіздер кокс дегенге қадалып қалмаңыздар, енді де келіп тұрған кезде, ол адамды шатастыру үшін беріледі кейде. Коксты жай ғана қосылыс деп көзалдарыңызды елестете салсаңыздар болады. Қиындатпас үшін, өздеріңіз үшін. Мынадай бір қосылыс берілді делік. Соның 60% сутекке тиесілі. Қалған 40% белгісіз. Білмейміз. Оның бізге қатысы жоқ, керек емес. Яғни бізге 60% сутекті 500 тоннаның ішінен шығарып алуымыз керек. Ол деп отырғанымыз 500 тонна, бізде мынаның барлығы 500 тонна екен. Демек ол 100%. Иә? 100% 60%-ды жазбаймыз. Мында X бар бізде, белгісіз. Ол бізде 60% екен. Сонда демек табамыз. 500-ді 60-қа көбейтеміз. 300 мында 100-ге бөлеміз. Қысқартып жібереміз. Тең бізде шығады. 300 тонна. Демек бізге 300 тонна сутек 500 тонна кокс газының құрамында бар екен. Бірақ бізге бұл масса емес, бізден көлем сұрап тұр. Масса екендігін анықтап жазып қоя салайын сіздерге. 300 тонна.
массасы 300 тонна. Келесі, біз енді көлемін табуымыз керек. Көлем табу үшін бағанағы біздің айтып өткен формуламыз зат мөлшері көбейтілген қалыпты жағдайдағы көлем. Бірақ бізде зат мөлшері белгісіз ғой. Демек, зат мөлшерін массаға қатыстырып тауып алады екенбіз. Зат мөлшері тең масса бөлінген малярлық масса. Сутектің массасы бізде қанша? 300 тонна ма? 300 тоннаны мында жазып қоямыз. Ал малярлық массасы ол бізде 2-ге тең екен. Міне, мынаның өзі атомы, бір атомы 1-ге тең болса, онда 2 атом тұр мында 2-ге тең. Демек, 300-ді 2-ге бөлеміз. 150 моль. 150 мольға тең. Енді мына формула саламыз. Көлем тең. 150 моль көбейтілген 22.4 литр бөлінген моль. Бұдан бізде шығады 3360 литр. Шықты. Демек, сутек бізде 3360 литрге тең екен. Жалпы түсіндік қой, бұл есептің қалай шығатынын. Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ сияқты, енді келесі есепке көше берейін. Кальций гидрокарбонаты мен әк суы әрекеттескенде түзілген өнімнің малярлық массасы дейді. Кальций гидрокарбонаты. Кальций H2O3 кальций гидрокарбонаты деп отырғанымыз. Кальций әк суы бізде кальций H екі еселенгенге тең. Амында мен екін тасып кетіппін. Кешіріңіздер. Бізде бұда түзіледі кальций карбонаты қосылған су. Теңестіреміз. Так, мында кальций мында 2, мында 2 қоямыз. Мында 2 қоссақ теңесті. Теңесіп тұр. Енді бізге сұраған кальций гидрокарбонаты мен әк суы әрекеттескен кезде түзілген өнімнің малярлық массасы. Өнім деп тұр. Бізде реагент емес. Демек, бізге мыналар қажет емес, бізге өнім керек екен. Өнім бізде кальций карбонаты мен су екен. Демек, осы екеуінің біз малярлық массасын ғана тауып қоямыз. Малярлық масса кальций CO3 тең болады бізде. Кальций 40-қа тең, өздеріңіз білесіздер. Жалпы малярлық масса дегенімізді білеміз ғой. Атомдық қосылыстың құрамындағы атомдық массаларының бір-біріне қосындысы, иә? Жалғастырамыз. 40 қосылған 40 жел болып кетті, есікте болса. Жағастырақ. Қайтсы бізде 40-қа тең, С бізде көміртек 12-ге тең. Қосамыз. Оттек бізде 3-е сөйленген 16-ке көбейтетін болсақ, бізде 48-ге тең екен. 12-ке 48 қосамыз, 60. 60-қа 40 қосамыз, 100. Сонда бізде 100 грамм бөлінген мольға тең екен кальций карбонатымыз. Ал бізде су, енді суды енді барлықтарыңыз білетін шығарсыздар, бірақ енді сонда да жаза салайын. Су бізде 2 қосылған 16 тең болады, 18 грамм бөлінген моль. Бұнда есеп келетін болса, осы жауаптарды белгілейсіздер. Бұл әрине слив есептер болғандықтан сіздердің алдарыңызда тағы да кездесуі мүмкін. Кездеспеуі де мүмкін. Немесе басқа қалай кездесуі мүмкін. Сол кезде қалай шығарылатын түсініп алсаңыздар болды. Ең бастысы. Одан кейін мына сөздеріне аса мән береміз. Себебі өнім, реагент деген сөздерден шатасып қалсаңыздар, олар нұсқаларда да мына реагенттің малярлық массаларында жазып қоюлары мүмкін сіздерді шатастыру үшін.
Жақсы, келесі. 10%-тік 10 кг дихром триоксидінен алюмотермиялық әдіспен алынған хром массасын есепте дейді. Алюмотермиялық. Так. Бұл есеп, бізде дихром триоксиді деп отырғанымыз, хром 2, о 3-ке тең. Бұған қосамыз біз алюминийді. Сонда бізден шығады хром қосылған алюминий 2О3. Теңестейік. Алюминий мұнда 2, хром мұнда 2. Теңесті ой, теңесті. Бізде 10%-тік 10 кг делінген. Демек, 10 кг дихром триоксидінің ішінде тек оның 10%-ы ғана нақты шама екен. Біз сон есепте олайық. Массасын табайық. 10 кг ол бізде 100%. Ал 10%-ын білмейміз, белгісіз. Бізге керек ол. Тауып, сон табу үшін пропорция құрдық. 10-ды 10-ға көбейтіп 100-ге бөлетін болсақ, 1-ге тең. Бірге тең, 1 кг. 1 кг-ға тең. Енді 1 кг ол бізде дихром триоксиді. Бірақ мұнда 1 кг деп жазбайық, бірденен грамға айналды бізді салсақ, 1 кг-да бізде 1000 грамм бар. 1000 грамм. Енді біз дихром триоксидінің МР-ін тауып алайық. Хром 2, О 3. Хром бізде 52-ге тең. Көбетеміз 2-ге қосылған 16 көбетілген 3-ке. Мұнда бізде 104 шығады, мұнда бізде 48 шығады, сонда бізде 152 грамм бөлінген мольға тең. Мұнда жазып қоямыз, 152 грамм бөлінген моль. А бізден сұраған хром массасын есепте. Хром бізде X грамм болып тұр. Белгісіз. Хромды табуымыз керек. Ал енді бізде хромның малярлық массасын табу оңай. Мұнда хром 2 коэффициент тұр алдында. Демек, хромның өзі бізде 52, оны 2 көбейтіп жіберсек, 104. Егер коэффициент берілмесе, 52-нің өзін аласыздар. Бірақ бізде коэффициент берілген. Егер мұнда 3 деп берілетін болса, онда 52-ні 3-ке көбейтіп жазасыздар. Енді пропорция. 1000 грамды 104-ке көбейтіп, 152-ге бөлеміз. Мұнда сразу жауабын жазайын мен. Сонда бізде 684,12 грамм шығады екен. Міне. Бұл бізде хромның массасы. Жауап шықты. Түсінікті ма? Түсінбеген жерлеріңіз болса, сұрап алыңыздар. Түсінікті. Рахат, жақсы. Неше есеп шығарамыз бүгін? 17 ма, 18 ба сондай. Келесі есепке көшек, уақыт жауаппай қояқ. Келесі есеп. Сірке қышқылы суындағы сірке қышқылының массалық үлесін тап дейді. Сірке қышқылы бізде білесіздер, CH3, COOH. Жаттап алыңыздар, өте көп кездеседі бұл сұрақ. Сұрақ емес жалпы, сірке қышқылы өте көп кездеседі бізде енді сұрақтарында. Бұның біз малярлық массасын тауып алады екенбіз. Неге? Себебі бізде сұраққа қарап отырғандарыңыздай, ешқандай да көлем, ешқандай да масса, ештеңе берілмеген, шама берілмеген. Жай ғана сөз. Демек, бұндай жағдайда массалық үлесін тап дейтін болса, біз малярлық массасына жүгінеді екенбіз. Себебі бізде заттың атауы белгілі, заттың атауына қарап формуласын міне жазып қойдық, сол формулаға қарап, біз малярлық массасын есептеп алады екенбіз.
малярлық массасы бізде 60 грамм бөлінген мольға тең. Оны ашып жазып жатудың қажет жоқ деп ойлаймын енді. Келесі бізде сірке қышқылы суындағы деп тұр, демек сірке қышқылы суы болса, ол мынандай бір ыдыстағы ертінді болып тұр демек. Оның ішінде мынандай бір сірке қышқылы бар. Мынау ертінді мына жерге дейін. Сірке қышқылы бар, а қалғаны оның су екен. Су екен. Демек, сірке қышқылы мен судың қосындысы болып тұр. Сірке қышқылы CH3COOH. Ой. H2O. Бізде мында 60 грамм есептеп қойдық. 60 грамм бөлінген моль. Қосыламыз 18 грамм моль бағаны есептеп тастадық. Оны білесіздер уже. 78 грамм бөлінген мольға тең екен. Жақсы. Енді біз осыған қарап көлемдік массалық үлесін табады екенбіз. Массалық үлес тең болады бізде. Сірке қышқылын табуымыз керек. Демек, сірке қышқылын бірінші алымына жазамыз. 60 грамм бөлінген моль бөлінген 78 грамм бөлінген моль. 78 ол бізде жалпы ертіндінің массалық үлесі. Бұны көбейтеміз біз 100%-ке. Сөйтіп процентін тауып аламыз. Процентін тауып аламыз. Бізде сонда шығады 76.9. Иә, 76.9. Аха. Егер де сізде 76.9 деген жауап жоқ болса, 77-ні белгілейсіздер. Ешқандай да сасқалақтаудың қажеті жоқ ондай кезде. Жақсы ма? Келесі есеп. Жауап шықты міне. Түсінбей қалмаңыздар, жауап шығып қойды. 76.9 немесе 77. Келесі есеп. Көміртекті концентрлі күкірт қышқылымен әрекеттестіргенде 6.72 литр газдар қоспасы түзілді дейді. Көміртектің массасын тап. Көміртекті концентрлі күкірт қышқылында. Көміртек бізде С-ға тең. H2SO4. Ол бізде күкірт қышқылы концентрлі. Мында жазып қояйық. Концентрлі күкірт қышқылында әрекеттестірген кезде бізде CO2, SO2 газы мен CO2 газы бөлінеді. Сондай-ақ су бөлінеді. Теңестіреміз. Мында екі қойсақ. Теңесті, иә? Теңесті. Келесі бізде 6.72 литр газдар қоспасы түзілді дейді. Нақты мына газ деген нәрсе жоқ. Өздеріңіз қарап отырсыздар. SO2 немесе CO2 деген сияқты ештеңе айтылмаған. Бізде бұл жерде SO2 мен CO2 газдар қоспасы болып, бірденен 6.72 литр болып беріліп тұр. Демек, екеуіне де тиесілі болып тұр. Ал бізде көміртектің массасын табу керек, x граммда. Көміртек бізде 12 грамм бөлінген моль, оны бірден беріп жас қойса, грамм бөлінген моль. Енді бізге мына массалардың қалыпты жағдайдағы көлемі табылады. Мында SO2 газының алдында бізде 2 деген коэффициент тұр. CO2 алдында 1 бар. Ол просто жазылмай тұр, білесіздер. Сонда 2-ге 1-ді қосатын болсақ 3. Демек, бұлардың коэффициенті 3-ке тең. Ал бізде қалыпты жағдайдағы көлем 22.4. Дұрыс па? Енді осы бойынша есептейміз. Пропорция шықты, міне, көріп тұрсыздар. X тең 12 көбейтілген 6.72 бөлінген 3 көбейтілген 22.4. Бірден жазса, сұрасам болады? Ау, сұрай қойыңыз. СО2 мен СО2-ні
Жоқ, есі ойтының алында 2 тұр ғой, 2-ден коэффициент миған жерді 3 болып кетті. Мұнда қараңыз, біз айтып тұрық, газдар қоспасы деп, е? Біз тек SO2 немесе CO2-ін айтып тұрған жоқпыз, біз бұл жерде екеуінің қосындысын айтып отырық. Екеуінің қосындысы 6,72 екен, есептің өзіне берілді. Түсінікті. Иә, CO2-ның алдында 1 бар, SO2-ның алдында 2 бар. Екеуін қоссақ 3. Иә. Жалғастырамыз. Бұның жауабы бізде екеуін көбейтіп 67,2-ге бөлетін болсақ, 1,2 шығады. Бұл бізде грамм. Ненің граммы, яғни көміртектің массасы екен. Көміртек бізде сонда 1,2 граммға тең. Жауап шықты. Түсінікті ма? Иә. Келесі. Иә. 80% метаны бар 1 метр куб газдан ацетилен алынды дейді. Ацетиленнен түзілген этанолдың зат мөлшері. Мында жазайық так. 1 метр куб. Мысалы, мынандай жаңағыдай қоспа берілсін. Оның 80% мынандай 80% метанға тең екен. CH4-ке тиесілі. Қалғаны белгісіз. Бізге мынау керек. Демек, 1 метр кубтан біз мынаны шығарып алуымыз керек. 80% қаншаға тең екен. Түсінікті ма? 1 метр куб. 1 метр кубты өзімізге ыңғайлы болу үшін бірден литрге айналдырып алсақ, 1000 литр. 1000 литр. Есептейік. 1000 литр бұл бізде 100%. Иә, мына қоспа. 100%. 80% ол бізде метан екен. Белгісіз. X-ті тауып аламыз. Мынаған көбейтіп бөлетін болсақ, бірден жауабын жазайық. 80,000 бөлінген 100. Сонда бізде шығады 800 екен. 800 литр ол бізде метанға тиесілі. Келесі. Табамыз енді метанды тауып алдық. Қажетті метанды. Осы метаннан бізде ацетилен алынды. CH4 бізде C2H2 бұл ацетилен. Қосамыз сутек. Теңестіреміз. Теңесті. Енді CH4 бізде 800 литр. Мында жазып қояйық. Қалыпты жағдайда 22,4. Бірақ алдында 2 деген коэффициент тұр, сондықтан 44,8-ді жазып қояйық. Енді C2H2 бізде ацетилен алынып тұр. Ацетиленнен түзілген этанолдың затын мөлшері. Енді ацетиленнен этанолды алайық. C2H2 қосылған сутек бізде шығады. C2H4 бұл бізде этилен. Жақсы ма? Бірденен этанол алынбайды ацетиленнен, сондықтан этилен бірінші алынады, одан кейін C2H4 қосылған су бізде шығады. C2H5OH. Міне, этанол. Этанол шықты. Этанолдың бізге табу керек зат мөлшерін. Бізде белгісіз, демек, көлемі белгісіз болып тұр, онда көлем берілгендіктен көлем деп жазайық онда. Ешқандай да коэффициент жоқ, коэффициент қойылмайды, теңестіріліп тұр барлығы. Сондықтан мында 22,4-тің өзін жазып қоямыз. 22,4. Бірден осы жерді пропорциялай салайық. Әрқайсын жеке-жеке мынаны тауып алып, одан кейін бұны апарып, мынаға жазып, оны мынаға жазып, оны мынаға қойып, мынаны есептеп жатпайық, бірден пропорциялай салайық. Өйткені ешқандай да арада коэффициенттер кедергісі жоқ екен. X тең 800 көбейтілген 22,4 бөлінген 44,8.
есептеп жүре салайын, калькуляторга салып. 44.8-ге бөлсеңіздер қанша шығады екен? 400, е? 400 шықты. 400 литр. Демек, бізде этанолдың көлемі 400 литр. Енді бізге табу керек оның зат мөлшерін. Зат мөлшерін білесіздер, формуласы литр көлем бөлінген ВМ. 400 литр бөлінген 22.4. Тең бізде шығады сонда. 17.185 па? Жоқта болғанда? Бұны тағы да жоқтайтын болсақ, 18 мой. Тағы да жаңағыдай, егер сізде 17.85 деген жауап бар болса, соны белгілейсіз. Ондай жауап жоқ болса, жоқтап 18 мой деп белгілейтін боламыз. Келесі есеп. Түсінікті ма? Келесі есеп. Бензол. Бензол құрамындағы көміртектің массалық үлесін тап деді. Бензол бізде формуласы С6H6-ға тең. Көміртектің массалық үлесін тура жаңағыдай. Бұның массалық үлесін табу үшін бізге ешқандай да көлем, ешқандай да масса берілмеген, демек малярлық массасын пайдаланады екенбіз. Бензолдың малярлық массасы тең болады. 12 бізде көміртектің атомдық массасы көбейтілген 6. Қосылған, сутек бізде бір көбейтілген 6, о, 6-ға тең. Ой. Бізде 6-ға тең. 78 шама? Не есепте үлгермей алдым. 78 грамм бөлінген моль. Енді осының ішіндегі бізге көміртектікі керек. Көміртектің алып отырған малярлық массасы керек. Демек, оныкі бізде 72. 72, е? Міне. 72. Енді есептейміз. Массалық үлесі тең. 72 бөлінген 78 көбейтілген 100%. Тең болады бізде, сонда 92-де 3 шығама? 93. Yeah. 92.13 шығады. Жауап шықты. Бензол құрамында көміртектің массалық үлесі бізде 92.3 екен. Көміртектікі. Өте оңай есеп. Келесі есеп. 160 грамм 10%-тік барий нитратын 50 грамм 10%-тік калий хроматымен әрекеттестіргенде түзілген тұнба массасы дейді. Так, барий нитраты. Барий нитраты бізде барий NO3 екеселенген. Бұған қосқан бізде калий хроматы. Калий 2, хром, О4. Тең болады бізде калий NO3 калий нитраты қосылған барий хроматы. Барий хром, О4. Барий хроматы бізде тұнба болып есептелінеді. Бізде сұраған түзілген тұнба массасы деген. Демек бізде мынаның массасын табу керек, барий хроматының массасын. 160 грамм 10%-тік барий нитраты. Біз мында берілген 160 граммды жазып қойып есептеп жіберсек болмайды. Себебі оның 10%-ін тауып алуымыз керек. Так. Масса. 10%-ті 160-қа тең бола ма? Ну что это? Я 160 грамм, он проценты он алпатин был. Он 160 сколько это чизги боремся. Я 160 чизги тень. Персентас. Тень где он алпатин грамм шарит, он я он алпатин грамм, он даже спрей он алпатин грамм. А кирес везде ханчо шват без юлю грамм тен. Грамм. Ханчо? Без. 5 грамм, я дұрыс. Бізде, так, 150 грамм, 50 грамм, 100%. X бізде 10%. Тең болады 5 грамм. 5 грамм, мұнда жазып қойық. Енді малярлық массасын тауып алайық, е? Малярлық массасы. Жалпы, қараңыздаршы, бізде 2 көлем, немесе 2
масса берілетін болса, біз есепті қалай шығарамыз? Оны зат мөлшерлерін тауып аламыз, су көлем масса арқылы. Зат мөлшерлерін бір-бірімен салыстырамыз. Қайсының зат мөлшері аз болса, соны біз есепке пайдаланады екенбіз. Бізде енді мында екі масса берілген ғой. Енді осының қайсының зат мөлшері аз екенбіз тауып алуымыз керек. Ол үшін бізге малярлық масса керек. Малярлық масса. Бір дей салайын е мында. Барометрді жазбайық. Малярлық масса бір. Бізде тең болады. Барий бізде қанша? 137 ма? 137. Қосылған нитрат. Азот бізде 14-ке тең. Қосылған оттектікі 3-еуі. 3 атомы 48-ге тең. 201. 48-ге тең. Так. Бұны екі еселейміз. Сонда бізде тең болады. Қанша шықты? 402 ма? 261 ғой. Қайдан есептеп көріңіз? 261 шығы. Да, 261 грамм бөлінген ғой. Келесі бізде МР2. Бізде калий. Калий бізде 39-ға тең. 39 көбейтілген 2. Қосылған хром бізде 52, иә? 52 қосылған оттек 64. 4-ке бірден көбейте салайық. Есепте отпайық. Сонда бізде шығады қанша? 194 па? 194 грамм бөлінген мольға дейді. Енді осы арқылы бұлардың зат мөлшерін есептейміз. Зат мөлшері тең. М бөлінген МР, я, білесіздер. 16 грамм. Зат мөлшері бір деп қойын мына жерге. 16 бөлінген қанша? 261 ма? 261. Тең бізде шығады. Қанша? 0,0. Мыңнан 61, иә? Апай. Ау. Емер екінің массасы, аға, миллиард массасы 147 емес па? Неге? Қайта есептеп. 39. 2 көбейті болған 52-ні қосамыз 64-ті. Неге 194 қой? Қайта есептеп көріңіз? Техникалық ақау болып жатырмын да. Жазылған көрініп отыр ма сіздерге? Жоқ. Жоқ. Мүлде көрініп отыр. 194 шығады. Міне таптым. Енді зат мөлшері 2. Қанша шығады екен? 0,02. 0,02? 0,025 емес па? Білмеймін, соңына дейін көрген жоқпын. 0,025. 0,025, иә? Жақсы. Енді осы бойынша есептейміз. Бізде қайсысы ең азы? 0,025, иә? 0,065. Демек, осыны аламыз. Так, бізде енді біз тауып алуымыз керек. Барий хромат. Барий хроматының малярлық массасы ма? 253. Барий хроматының малярлық массасы қанша? 253 шығады. 253 шығады. 253 грамм бөлінген мол. Енді бұны біз көбейтеміз. Бұны барий хроматының малярлық массасын есептейміз қалады. Міне есептеліп тұр. 253 грамм бөлінген мольге дейін. Сонда 1,141. Сонда бізде 253 көбейтілген
0.0025. Тең болады бізде сонда. Қанша шығады екен? 6 бүтін 325. Иә. Жақсы. 6 бүтін 625 грамм. Жарайсыздар, бүгін 12-ші есепті сіздермен бірге шығады. Енді келесі есепке көшейік. Шықты жауап міне. Сыныпты болды ғой. Келесі есепке көшейік. Шығымы 80% болатын 68.18 грамм күкірттің триоксидін алу үшін күкірттің диоксидінің керекті зат мөлшерімен көлемі қандай дейді? Шығымы 80% болатын. Так. Күкірттің триоксидін алу үшін. Енді диоксид, триоксид бұл жерде SO2-ден SO3-ті алу үшін деген сөз ғой жалпы. Түсініп тұрған шығарсыздар иә? SO2 қосылған оттек. Сонда бізде шығады. SO3 теңестіреміз. Мында 2 қойсақ, 4-теу. Мында 2 қоямыз, иә? Теңесті ме? А, жоқ, мында қоймаймыз. Мында қоймаймыз. SO2-ның алдына қоямыз. SO2-ның алдына 2 қоямыз. Дұрыс па? Теңесті. Енді бізде сұраған шығымы 80% болатын 68.18 грамм күкірттің триоксидін деген. Осыны алу үшін дейді. Демек, 80% шығу үшін бізде 80% нау болып тұр. 80% соңында алмаймыз ба? Ана есептен шығып қараңыз 100% деп, 80% дейміз деп. Жоқ, бірінші біз есептеп алмаймыз ба жауабын. Сол бойынша есептейміз сөзі. 80% бұл бізде 68.18 80%-ға тең екен. 100%-ын табуымыз керек. Бізге реакцияға түсу үшін мынау күкірттің жоқ, мына триоксидін алу үшін бізге триоксидін алу үшін 80%-тің 100%-ын табуымыз керек. 80% беріп тұр бізде. Демек x 86 болады екен. X тең 86 ма? 86 шығады. 86 грамм күкірттің триоксиді бізде 86 грамм. Енді бұның MR қанша? Күкірттің триоксидінің. SO3 32 қосылған 48. Тең бізде болады 80 ба? 80. 80 ғой. 80. Жоқ, ол керек емес. Жалпы бізде не беріп тұр ғой. Мынаның да алдында 2 болғандықтан, бұның да алдында 2. Сондықтан теңестіре саламыз. 1:2. Егер де мынаның алдында 1 немесе 3 деген коэффициент сияқты басқа коэффициенттер тұратын болса, демек онда мынаны көбейтеміз. Иә, көбейтсек болады екен ондай жағдайда. Қиындатпай ақ қойыңыздар деп отырғаным ғой жалпы. Келесі. 80 грамм бөлінген моль шықты. 80 грамм бөлінген моль. Енді зат мөлшерін тауып аламыз біз. Зат мөлшерін тауып аламыз, иә. Зат мөлшерін тауып аламыз. 86. 86-ны бөлеміз 80-ге. Аха, 80-ге бөлеміз. Сонда бізге шығады. 0.75 па? 1.75. Иә, 1.75 шығады екен. Міне қараңыздар. 1.75 мынаған тиесілі. Бұның алдында 2 деген коэффициент бар, мына қараңыздар. Енді көлем. Ал мында x. Бұның да алдында 2 деген коэффициент бар. Жаңа айтып отырғаным қиындатпай қойыңыз деп. X тең сонда 1.75. SO2-нің өзі, SO2-міз де соған. Соған сәйкес келеді екен. SO2 де соған. Көлем, көлемдеген сол 22-те 4-ке, 1-де 0-де. Ой, кешір. Шөн әсіне.
Сау, ұшатымыз да. Енді біз көлем табамыз. Мына шықты бізде зат мөлшер шықты. СО2-ның диоксидінің, я. Көбейтеміз. Бір бүтін. Мыңнан 75, 10 мыңнан 75 көбейтілген. 24. Қалты жағдайы көбейтеміз. Сонда бізде шығады. 24-те. Шықты. Күкірттің диоксидінің зат мөлшері мен көлемін сұраған бізде. Зат мөлшері мен көлемін сұраған. СО2. Зат мөлшері бір бүтін 10 мыңнан 75-ке тең болса, міне. Ал көлемі бізде 24.108-ге тең екен. Түсінікті ма? Түсінікті. Келесі. 8 тонна метаннан алынатын метил ацетаттың массасы қандай дейді? 8 тонна метан. Метан. СН4. Я, СН4. Метил ацетат бізде бірденен алына қоймайды, е? Бір реакция теңдеу арқылы, білесіздер. Айырылу ма? Я, айырылу реакциясы арқылы жүреді. С2, H2, қыздыру арқылы. Қосылған сутек. Теңестіреміз. Мұнда, үш қойсақ, мұнда екі қойамыз. Жоқ, неқылы екі шар? 6-8 дұрыс. Басе, я, дұрыс. Енді, С2, H2. 8 тонна. Жоқ, мұнда бірденен метил ацетат тауып алайық, е? CH3, CHO. CH3, CHO. Қосылған. Қосайық, мысалы, бұған күміс оксидін. CH3. СООН қосылған күміс. Теңесе ме мұнай жүр? Ау, екі екен, бұл екі ойлық. Теңесе тарғырай. Келесі бізде метил ацетат табу үшін тағы тарғырай. СH3 СООН қосылған CH3OH. Сонда бізде шығады. Метил ацетат шығады екен. CH3. Тағы да жоғалтып алдым. CH3 СОО CH3 қосылған H2O. Теңесіп тұр барлығы. Енді біз мұнда 8 тонна деп тұр, метан 8 тонна. CH4 бұның малярлық массасы бізде 32-ге тең. 32 грамм бөлінген мольге тең. Метил ацетаттың массасын тап дейді. Метил ацетат бізде мынау. Бізде арада ешқандай да бір кедергі коэффициент жоқ. Демек, бірденен пропорция арқылы осылай шығарсақ болады екен. Қараңыздар. X грамм. Метил ацетаттың грамм несін табуымыз керек. Ал метил ацетаттың малярлық массасы қандай? 3, 6, 32, 37, 74-ке қазір. Ой, үш қартсаны ма не? 74-ке тең екен. Так, бізде енді пропорция шықты. Мұнда 32-ін түсіндіңіздер, ой, қалай 32 шық кеткендігін. 12-ге 4 осық 18, 16. 12-ге 4 осық 16. Я, 12-ке сегеміз алдында коэффициент болғандықтан. Сонда бізде 32 шығады екен. Келесі. Десатты ма? Десатты. 8 көбейтілген 74 бөлінген 32. Сонда бізде шығады қанша?
18 тонна. Грамм айналдырмайыз. Бірден тоннан жылысаңыз да болады. Көбейтіп қайтады өзіне. Иә. Егер бізден граммды сұрайтын болса, онда грамм айналдырамыз. 18 5 тоннан өз шығады. Түсіндік па? Метил ацетаттың сонда массасы 18.5 тонна екен. Метил ацетат ма? Мынаны жазып алыңыздар, метил ацетаттың несін? Формуласы. Формуласы оның малярлық массасы 74 тұрақты ғой. Иә, тұрақты. Малярлық масса деп отырамыз, кез келген қосындының тұрақты болады. Келесі есеп. Массасы 7.8 грамм сілтілік металл. Броммен әрекеттескенде 23.8 грамм метал бромиді түзілді. Реакцияға қатысқан сілтілік металды табыңыз. Сілтілік метал дейді. Метал деп алайық. Метал броммен әрекеттесті. Апай, ау. Ау? Айта қойыңыз. Иә, иә, түсінікті. Метал бромиді. Теңестіреміз, мұнда екі қойсақ. Білесіздер, сілтілік металдар ол бізде периодтық кестеде бірінші қатарда орналасқан. Бірінші период орналасқан. Жаңағы натрий, калий, тағысы. Білесіздер, бірінші периодта орналасқан сілтілік металдар деп отырамыз. Жалпы олардың барлықтарының валенттілігі бірге тең екен, сондықтан броммен байланысқа түскен кезде ешқандай да индекс жазылмайды. Жалпы структураны түсіндік қой мына теңдеудің. Енді 7.8 грамм екен бізде металдың массасы. Оның бірақ бізде малярлық массасы белгісіз. Енді белгісіз. Белгісіз. Ал метал бромиді 23.8 грамм екен. Реакцияға қатысқан сілтілік метал. Метал бромидінің енді малярлық массасы керек қой бізге. Пропорция арқылы шығару үшін. Оны былай деп аламыз. Бізде мынау X болып тұрған метал. Демек, X-ға бромның малярлық массасы қанша? Атомдық массасы 80 ба? 80 деп аламыз. Сонда X қосу 80, ол бізде метал бромидінің малярлық массасына тең. Енді қараңыздар, пропорция арқылы теңдеу құрамыз енді. 7.8 грамм көбейтеміз. X қосылған 80. Тең 23.8 грамм көбейтеміз. X. Енді жақшаны ашамыз. 8X. Қосылған 7.8-ді 80-ге көбейтетін болсақ, онда бізде 624 шығады. Тең болады 23-ке 8x. Енді x-тар бір жаққа қоямыз. 624 тең 23.8x алынған 7.8x. Қанша шығады? 624 тең 16. 16 шама? 16x. X тең 624 бөлу 16. Бөлу 16. Тең қанша шат? 39. Бізде 39 деген сілтілік метал қандай метал? Калий ма? Калий. Сонда жауап? Калий. Жауап калий екен. Әдемі шықты. Жақсы. Келесі есеп. Құрамында 5% қоспасы бар 10 кг калий селитрасындағы азоттың массасы. 5% калий. Бұл бізде массасы. Білесіздер ме қалай шығарамыз? Калий селитрасы деп отырғанымыз не жалпы? Білмеймін. Бұл бізде калий нитраты. Жаттап алыңыз. Калий нитраты. Селитрасы деп сөйлесе, калий нитратын жазамыз. Бұның біз 5% қоспасы бар. Басқа бір қоспасы бар.
жамына түсіндіріп өттім ғой. Оның 5% басқа бір дүние екен. Керек емес дүние. Нан бар калий нитраты. Сонда 95% бізге калий нитратына тиесілі болғандықтан 95% X деп аламыз. 100% ол бізде қанша дейді? 10 килограмма дейді. 10 килограмма дейді. Так, X тең бізде шығады. 95. 950 бөлінген 100, сонда 95 шығады. 9,5 па? 9,5. 9,5 килограмм шығады екен. Келесі. Калий нитратының бізде малярлық массасы қандай? Калийдікі 39-ға дейін. Ендікі 39-14, анау қосылған оттекі 48. Қосыңыздар ал. 48-ге 14 қосамыз. 62, 62-ге 39. 101 ма? 101 грамм бөлінген ғой. Аха, жақсы. Енді 9,5 килограмм. Ол бізде калий нитраты, иә? 101 грамм бөлінген ғой. Бізде жалпы не сұраған? Азоттың массасы. Осы селитраның құрамындағы азоттың массасы именно мынау N. X-тен N2 ма? Демек? N-ді аламын. X килограмм. X килограмм бізде тең. Азоттың малярлық массасы қанша? 14. X тең, есептейміз сонда 9,5 көбейтілген 14 бөлінген 101 бүтін, 101-дің өзі бүтін деп. 13,1. Қанша? 13,1. Қате есептедіңіз ау? 1,13. Бәсе 1,13. 13,1. 1,13. 1,3 килограмм шығады екен. Шықты. Демек, 10 килограмм калий селитрасының құрамында бізде 1,3 килограмм азот бар екен. Келесі есеп. Көлемі 2,124 литр қалыпты жағдайдағы пропиленді түссіздендіруге қажетті массалық үлесі 25% болатын бром суының массасы қандай дейді? Пропилен деген не ол? Пропилен деп отырамыз қазір жазып көрсетем. Пропилен бізде С3H6-ға тең. С3H6. Жазып көріңіз бір жеріңізге пропилен деп. Пропилен. Олар ана алкин дерс болар ма? Соларын тонна жататындар ма? Иә. Так, пропиленді түсіздендіруге қажетті массалық үлесі бром суының. Енді бром суы деген бізде формула жоқ әрине, бромның өзін алайық. Бромның өзін алатын болсақ, С3H6 бром 2 шығады. Ешқандай да теңестірудің қажеті жоқ. Енді біз мұнда 2,124 литр деп тұр. Пропиленді қалыпты жағдайда көлемі. 2,124 литр. А бұл қалыпты жағдайда 22,14 литр бөлінген мол. Айырмашылықты көріп тұрсыздар ма? Өтірді. Соған аса мән беріңізді есеп шығарған кезде. Кейде мән бермей қалсаңыз, есептеріңіз дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Келесі, оны түсіндіруге қажетті массалық үлесі 25% болатын бром суының дейді. Бізге әзірге бром суының несі қажет емес. Біз бромның өзін тауып алайық. X. X, иә? X грамм. Бромның 80 литр өтетін болса 160 грамм бөлінген моль. X тең, есептейміз. 2,24 көбейтілген 160 бөлінген 22,14. Қанша шықты? 16 грамм ба? 16. Дұрыс, 16 грамм. Өтірді жылыстық қоясыз сансаңыздар болады.
Енді 16 грамм. Айтқан масса үлесі 25% болатын бром суының масса санды деп. Бізде 16 грамм бром судың 25%-ын құрайды екен. Судың 25%-ын құрайды. Ал вообще ертінді жаңа бром суы бізде 100% екен. Ол белгісіз. Сонда біз сабамыз. 1600 бөлінген 25. Қанша шықты? 64 грамм шығады. Бром суы. Жауап 64 грамм екен. Түсіндік па? Yeah. Келесі. Мынадай бізде теңдеу берілген. Осы термохимиялық теңдеу бойынша 82,5 килоджоуль жылу бөлінсе, жұмсалған оттектің массасын табуымыз керек екен. Оттектің көлемін табуымыз керек екен. Кешіріңіздер. Мында так жазудың қажеті жоқ. Мынаны қайталап жазудың. Так. Оттек бізде алдында 3 коэффициент тұр. Демек, қалыпты жағдайда 22,4 болған кезде, ол бізде 3-ке көбейтіп жібереміз. Көлем табу үшін. 67,2. Иә, оттектің көлемі сонда 3 көбейтілген 22,4 67,2 литрге тең екен. Тауып қойдық. Енді бұл бізде 67,2 литр деп отырғанымыз 3282 килоджоульға тең. Ал 82,05 килоджоуль x литр. Табамыз. Мынандай 82,05 килоджоуль жылу бөлінген кездегі мына азоттың біз көлемін табуымыз керек. Түсініп тұрсыздар ма? Мына жағдайда бөлінген. Ал мына жағдайда 3282 килоджоуль бөлінген кезде бізде 3200 килоджоуль бөлінген кезде бізде 67,2 литр екен. Ол белгілі. Демек көбейтеміз. 67 көбейтеміз. 67,2 қанша шықты? 164. Жүзден алпыс төрт шықпайтын еді. Бір бүтін 168 шығар. Бәсе. Бір бүтін 168 литр. Жауап шықты. Сонда 82,05 килоджоуль жылу бөлінген кезде бізде оттегіміз 1,168 литрге тең болады екен. Түсінікті ма? Керемет. Жақсы, рахмет. Бүгінгі есептер осы. Түсінбеген есептеріңіз болса, қазір сұрап алсаңыздар да болады. Қайта түсіндіруге уақыт бар. Түсінбедің? Қайталап жүресіз бе сұрағыңыз? Мен сіздерге көрініп тұрмын ба? Yes, сіретіңіз көрініп тұр. Өзің көрініп тұрған жоқпын ба? Мен де білмеймін, видеосы қосылмай тұр, әйтпесем қосып қойғам видеомды. Жасамай тұр, дұрыс. Тағы да егер қосылатын болсаңыздар, көресіздер. Сабақ ұнады ма? Жақсы, ұнады. Түсіндіңіздер ма? Көмегі тиді ма? Ау? Күніге осылай түсіресіз ба дейсіз ба? Күніге түсіргенде мен басқа баяғы 2020 жылы база бойынша түсіруге дайынмын, бірақ
сіздерде слив сұрақтар өте аз ғой қазір шығып жатқан. Мен тек слив сұрақтарын ғана талдадым, бар мен. Барын тауып. Егер бар болса, жіберіңіздер, мен сіздерге талдап берейін. Менде сұрақтар көп, бірақ апай. Қандай сұрақтар? Айтамын. Апай шығарған есептер, теорема тұра ма? Ау? Дауысыңыз бөліп-бөлін естіп жатыр. Шығарған есептер теорема тұра ма? Шығарған есептер сақталады ма дейсіз ба? Сақталады ма дейсіз ба? Телеграмда арқылы ма дейді. Шығарылған есептер, оны білмеймін, қазір ағайларыңыз біледі, сақтай ма бұл эфир, сақталмай ма? Қандай платформа бұл? Ау? Қандай платформа бұл? Ютубқа шығады ғой. Если сақтайтын болса, ютубқа шығады. Сақтамайтын болса, онда қалып қояды. Неге ютубқа шықтарыңыз бүгін?